Мемлекет басшысының Ақмола облысына жұмыс сапары Родина ауылында жалғасты. Астана, Көкшетау және Қостанай қалаларын табиғи сүт өнімдерімен қамтып отырған шаруашылықты аралап тұрғындармен тілдесті. Бүгінде аймақта 15 сүт фермасы бар, оған 13,3 миллиард теңге бөлінген. Президент Родина ауылындағы қожалыққа қандай баға берді? Аям Үтәлі тарқатады. Родина ауылы бүгінде елімізге ең үлгілі елді мекен ретінде әйгілі. Астанадан шамамен 70 шақырым жерде орналасқан ауылда спорт кешені, жабы хоккей корты және мәдени демалыс саябағы бар. Тіпті бұл әлеуметтік нысандарды электр қуатымен қамтамасыз ететін мұнда жел электростанциясы да іске қосылған. Ауылда қазір 1000-нан астам адам тұрады. Дені көпшілікке Родина атымен танымал агро кешенде еңбек етеді. Ал компания жергілікті халықтың тұрмыс тіршілігін жақсарту үшін жыл сайын ауылға инвестиция салады. Былтыр 791 миллион теңге қаржы құйған. Президент бүгін бұл шаруа қожалығының жұмысымен танысты. Мұнда арнайы аппараттың көмегімен бір мезгілде 32 сиырды қатар сауға болады. Жуырда тағы бір сауын цехы іске қосылмақ. У нас общий дойно 2600 голов. Күніне 2600 бас сыйыр сауамыз. Әрғайсы 38-39 литр сүт береді. Қазір біздің өнімдер Көкшетау, Астана, Қостанай, Степногорск қалаларында сатылып жатыр. Алдағы жылы Қарағанды облысына жеткізуді жоспарлап отырмыз. Ал зауытта тәулігіне 50 тонна сүт өндіріліп, айран, қаймақ, ірімшік, май секілді 10 түрлі өнім шығарылады. Ешқандай қоспасыз, табиғи таза сүттен жасалады дейді тұрғындар. Себебі шаруашылықтың өз фермасы, жемшөп базасы, сауын цехі мен зауыты бар. Сырттан келген мамандардың әлеуметтік жағдайы да назардан тыс қалмайды. Күйеуіммен бірге осы жастарға көп көмек берілетін ауылға барамыз деп шештік. Жас отбасы болғанымызға қарамай, бізге үлкен коттедж берілді. Және де әрбір отбасының мүшесіне дисконт картасы беріледі. Біз осы сүт, ет және нан өнімдерін 50% скидкамен аламыз. Балабақша, мектеп балаларымызға бәрі де тегін. Президент қожалықта тер төгіп жүрген жұмысшылармен жүздесіп табыс тіледі. Ауылда 1978 жылдан бері істейтін мәдениет үйі бірнеше рет күрделі жөндеуден өткен. Ауыл халқының жартысы мұндағы хореография және спорт залдары, дыбыс жазу студиясы мен өзге де үйірмелерге қатысады. Түрлі шығармашылық ұжымда құрылған. Бүгін бір топ өнерпаз президенттің келуіне орай достық шуағы композициясын орындады. Қалдарыңыз қалай, бәрі жақсы ма? Құрылысыңыз қалай болып отыр? Жақсы, рахмет. Мен арнайы келіп отырмын. Ойын. Жақсы болды, құтты болсын. Рахмет. Баршаңызға ризашылымды білдіремін. Бәріміз бір ұлт болып, бір ел болып, бірге тұруымыз керек. Президент ауылдағы жалғыз мектепті де көрді. 268 бала оқитын білім ошағы соңғы 4 жыл бойы күрделі жөндеуден өткен. Бұдан бөлек достық саябағы мен өз өнімдерін ұсынатын ірі сауда дүкенінде аралады. Аям Үтәлі, Сұңқарбек Қайсин, президент телерадио кешенінің көмегімен Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы.